Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміз массивтер, соның ішінде екі өлшемді массивтер жөнінде болады. Жалпы екі өлшемді массивтермен жұмыс жасау үшін іштестірілген циклдардың қолданылатынын білесіздер. Бүгінгі дәрісте екі өлшемді массивтер, екі өлшемді массивті өңдеу алгоритмдеріне тоқталамыз. Алдымен іштестірілген цикл. Неге іштестірілген цикл? Екі өлшемді массив болғандықтан оның бағандары мен жолдары болатыны белгілі. Екі өлшемді массивтердің әрбір жолында бағандарына сәйкес индекстелген бірнеше элемент орналасты. Яғни екі өлшемді массивті өзгеше бір өлшемді массивтердің массиві деуге болады. Сондықтан көп немесе екі өлшемді массивтерді басқару үшін сәйкес индекстеу мақсатында циклдарды іштестіріп қолданылатыны белгілі. Өткен тақырыптарда іштестірілген циклдарды өткенбіз, бірақ тақырыптың сіздерге түсінікті болу үшін іштестірілген циклде қайта тоқтауды ұйғардым. Іштестірілген цикл дегеніміз циклдың денесінде циклдың орналасылуы. Яғни сыртқы цикл ол ішінде ішкі цикл орналасқан циклді айтамыз. Сонда іштестірілген циклдың дегеніміз цикл денесіндегі циклдың ұйымдастырылуы. Ішкі цикл, сыртқы циклдың әр иерархиясы үшін бір рет орындалады дегенді қалай түсінеміз? Сыртқы циклдың қайталану алгоритмі ғой. Сыртқы циклдың әр бір итерациясы үшін ішкі цикл толығымен аяқталып орындалады. Ішкі цикл аяқталмай, сыртқы циклдың жұмысы тоқтамайды. Іштестірілген циклдар көбінесе көп өлшемді, екі өлшемді массивтерді өңдеуде қолданылады. Міне іштестірілген циклға қарайық. Көріп отырғанымыздай, do while сыртқы цикл, for ішкі цикл болып табылады. Мынаны өткен сабақтарда біз талқылағанбыз. Тағы да бір көңіл бөліңіздер. Сыртқы циклдың сыртында к айнымалысының мәні счетчик. Санағыштың мәні 0-ге айналып тұр. Ал ішкі циклдың денесінде орналасқандықтан, сыртқы циклдың денесінде екі әрекет цикл, по циклы және счетчиктің мәнін арттыру меншіктеу бинарлық операторы тұр. Ішкі цикл толық аяқталған кезде бұның счетчиктің мәнінен тәуелді екендігін көріп отырмыз. К циклының мәнінен счетчигі. Бұл уақытта орындалу нәтижесінің 0-1 болуы, міне көріп отырғанымыздай 0-1 болуы, ішкі цикл 0-ден К 0 болғанда алғашқыда 1-ге дейін орындалатын және кішіне тең таңбасынан көріп отырмыз. Сондықтан ішкі цикл идің 0 және 1 мәндерінде орындалатын болғандықтан сәйкесінше идің мәнін шығарып тұр. Сол секілді сыртқы циклдың денесінде К-ның мәні арттырылғандықтан енді К-ның мәні 0 еді 1-ге тең болады. Ал ол басқару билігі бойынша while қызметші сөзінен кейінгі к кіші 3-тен мәнімен салыстырылады, бір кіші. Сондықтан басқару билігі қайтадан do қызметші сөзінен кейінгі циклдың денесіне беріледі. Бұл уақытта ішкі for циклының и параметрінің мәні қайта 0-ден басталып к плюс 1-ге дейін, яғни к 1 болған жағдайында 2-ге дейін өзгеретінін көріп тұрмыз және 2-ге тең мәнін қамтитынын мына жердегі тең кішіне теңсіздігінің қойылуынан анықтаймыз. Ол уақытта сол ішкі циклдың орындалу нәтижесінде 0-ден 2-ге дейін 0, 1, 2 мәндерінің шығарылатынын түсіну қиын емес. Сол секілді К-ның мәні 2 болған жағдайында К кіші 3-тен ол уақытта басқару билігі қайтадан ду қызметші сөзінен кейінгі циклдың денесіне беріледі де ішкі циклдың мәні 0-ден 3-ті қосып алғандағы мәнге дейін өзгеретін болғандықтан 0-ден 3-ке дейін мәнді шығаратынын көріп отырмыз. Енді К-ның мәні 3 болған жағдайда К кіші емес 3-тен, сондықтан ішкі тестірілген циклдың жұмысы тоқтайды. Сол секілді мына мысалды ойланып көріңіздер. Бұл жерде мәнінің счетчиктің ішкі циклдың параметрінің мәні сыртқы циклдың счетчигінің параметрінің мәнінен тәуелді өзгеретінін көрсек, онда бұны да аңғару қиын емес. 1-ден 4-ке дейін және 2-ден 3-ке дейін, 3-пен 4-тің себебі ішкі циклдың
параметрінің мәні қатаң түрде кіші 5-тен болып тексеріліп тұрғанынан қараңыздар. Сол секілді әртүрлі цикл си тіліндегі үш конструкцияның әртүрлі формасы үшін алғанымызды көріп тұрмыз. Мына жерде while циклімен алдыңғы слайдта do while, яғни дейін циклімен, ал мынада while циклімен ұйымдастырылғанынан қарасыздар. Және бұның да нәтижесі жоғарыда айтылғандай екенін еске түсірейік. Енді іштестірілген циклды түсінгеннен кейін екі өлшемді массивке тоқталайық. Екі өлшемді массивтер жиі қолданылады матрицаларды өңдеуде математикадағы. Екі өлшемді массивті сипаттау үшін квадрат, екі квадрат жақшада екі өлшемді массивтің әр өлшемі үшін жолдары мен бағандарының саны көрсетіліп сипатталады. Мысалға, float массив атаулы массивтің үш жолы төрт бағаны бар екенін білдіреміз. Мұндағы массив атауы, ал массивтің үш жолда әрқайсысында төрт элементтен орналасқандықтан 12 элементі болады. Және индекстеуі бір өлшемді массивтегідей секілді 0-ден басталғандықтан, жолдары 0-ден 2-ге дейін үшеу болғандықтан, ал бағандары 0-ден 3-ке дейін индекстеледі. Яғни бірінші жолдың бірінші элементінің индексі 0-да 0, массив 0-да 0 болып алынады. Сол секілді А 5-да 3 инт бүтін типті массив деп сипатталатын болса, атауы А жолдарының саны 5-еу, бағандарының саны 3-еу, жалпы элементтерінің саны 15. Ал әр жолы 0-ден 4-ке дейін, бағаны 0-ден 3-ке дейін индекстеледі. Және элементтерінің типі бүтін. Сол секілді D массивін қарастырсақ, 3-те 3 бұны квадрат массив немесе матрица деп та атайды. Элементінің саны 9, типі нақты, индекстелуі бағаны да жолда 0-ден 2-ге дейін номерленеді. Жалпы екі өлшемді массивті инициализациялап, яғни алдын ала тағайындап қолдануға болады. Ол үшін әр жолының бағанының санына байланысты элементтері жеке-жеке фигуралық жақшада алынып, үтір арқылы ажыратылып жазылады. Мысалға, көріп отырғандарымыздай, Т-Т-Т атаулы массивтің 3 жолы 4 бағаны бар. Әр жолында 4 элементтен болатындықтан, 3 жолының, әр жолының элементтері үшін 4 элементтен 3 фигуралық жақшаның орналасқанын көріп отырсыздар. Яғни массивтің 0-да 0-ші элементі 16, 0-да 1-ші элементі минус 4, сол секілді 2-да 1-ші индексті елементі 25. Сол секілді нақты типті D массивінің квадрат массивінің, 2-да 2 жолы 2 бағаны бар массивінің, 2 фигуралық жақшада 2 элементтен мәндерінің берілгенін көріп тұрсыздар. Бұл float болғандықтан нақты сандардан алынғанын көріп отырмыз. Жалпы, біз екі өлшемді массив түрінде, матрица түрінде көзімізге елестетіп қолданғанмен, ол компьютердің жадысында екі өлшемді массив 12 элементті қатар орналастыру арқылы жаддан орын бөлінеді. Яғни, мысалға H-та 4 массивінің кезгелген бір инші және жиынши, инші жолы мен жиынши бағанының қиылысуында орналастырған элементін табуды қалайтын болсақ, біз екі өлшемді массив қылып ұйымдастырғанмен оның 12 элементті қатар орналастыруға алынғандықтан бір өлшемді массив ретінде бірдей типті элементтерге орын болып отырып, жадыда орналасатын көреміз. Олай болса, массивтің атауы көрсеткіш тұрақты болып қатысатын болғандықтан, біз бір өлшемді массивтің индексі арқылы инші және жиынши қажетті позициядағы элементін табу үшін мынадай өрнекті алып, рекуренттік формуласын бір өлшемді массив ретінде басқаруымызға да болады. Мысалға, мынау неге былай и көбейтілген 4 плюс жи? Өзіңіз түсініп отырғандай, 4 бұл бағандағы элементтердің саны, олай болса,
қатар орналасқандықтан, мына 12 элемент қатар орналасқан жағдайда алғашқы төртеуінде бірінші жолдың, одан кейінгі төртеуінде екінші жолдың, одан кейінгі төртеуінде үшінші жолдың элементтері отыратынын білеміз. Сондықтан мына иді төртке көбейтіп, жиды қосқанға тең рекурренттік формуласы өрнектеледі. Мысалы үшін, екінші жолы мен үшінші бағанының қиылысуындағы элементті қарайтын болсақ, ол индексі бойынша бірді екі болып индекстелетінін білеміз. Өйткені бағандар мен жолдары нөлден бастап индекстеледі. Олай болса, жоғарғы А, И көбейтілген 3 плюс Ж өрнегіне қоятын болсақ, жоғарыдағы өрнекке қоятын болсақ, міне, бір А, бір көбейтілген 4, бір көбейтілгенде 4 плюс 2 А 6-ны береді. Яғни екінші жолының элементі, бірінші жолдың элементі 4 элементтен кейін, екінші жолының элементі орналасқан кезде, оның үшінші элементі А 6 болып номерленетіні түсінікті. Басқаша айтқанда, екінші жолдың үшінші элементі тізбекте 7-ші, ал 0-ден бастап номерленгендіктен оның индексі 6 болатынын аңғару қиын емес. Яғни екі өлшемді массив қылып ұйымдастырғанмен, оны бір өлшемді массив ретінде мына формуланың көмегімен басқарып та екі өлшемді массивтің элементтерін өңдеуге болады. Бұл сей тілінің өзінің ерекшелігі. Енді екі өлшемді массивке өткенде де қарастырғанбыз, тағы да өңдеу алгоритмдерін қарастырайық. Мысалға, мына есепте көріп отырғанымыздай, define n 5-ке, m 4-ке, яғни массивтің екі өлшемінің элементтерінің тұрақты айнымалы ретінде сипаттап кетіп отырмыз. Бұл кезгелген өлшемді массивті өңдеу барысында осы define тұрақты айнымалының мәнін ғана өзгерту арқылы жалпы түрде қолдануға мүмкіндік береді. Көріп отырғандарымыздай үлкен m, үлкен n әріптермен сипатталған жағдайында define-да қалай өрнектелсе, мына программаның денесінде соны сол жазылу формасында қолдану қажет. Мына жерде n да m d массивы берілсе, осы массивтің элементтерін енгізу үшін клавиатурадан сұрап енгізу барысында мынадай өрнектің жазылатынын білеміз. Яғни екі өлшемді массивтің элементтерін жолдап енгізетін болсақ, онда сыртқы циклымыз n-нен ішкі циклымыз бағанның сыртқы циклымыз жолды, ішкі циклымыз бағанды өрнектейтінін қарамыз. Массивтің элементтерін енгізгеннен кейін, массивтің берілген екі өлшемді массивті енгізгеннен кейін элементтерінің ішінен қандай да бір іздеу, қандай да бір есептеу мүмкіндігін қарастырсақ, жұп элементтерінің санын анықтау мысалын қарастырсақ, массивтің әрбір элементін жеке-жеке қарау қажеттілігін ұғынамыз. Массивтің элементінің мәні жұптақтығын тексеру үшін оны екіге бөлгендегі қалдықтың нөлге тең болуы жеткілікті. Мына жерде көріп отырғанымыздай K санағышы массивтің жұп элементтерінің санын есептеуге арналған санағыштың бастапқы мәні циклдың параметрімен жапсарласа нөлге теңестіріліп анықталды. Сондықтан мына бірінші for циклындағы бірінші өрнектің мәні бірақ рет орындалып басында нөлге теңестірілетінін қарамыз. Егер массивтің элементі жұп болса, онда сол счетчиктің мәні бірге арттырылады. Міне ішкі цикл бірнеше m рет орындалған жағдайында бұл бірінші жолдың элементтерін қарастырылатын білеміз. Бірінші жолдың элементтері қарастырылып, жұптақтығы анықталып, сәйкесінше жұп болса, счетчик арттың мәні арттырылғаннан кейін барып, сыртқы циклдың мәні бірге арттырылып, сол мәнінің n-нен кіші болған жағдайында ішкі циклды қайталайтыны белгілі. Яғни i бір болған жағдайында бірінші индексті, яғни екінші жолдың элементтерінде қарап шығатындығын көріп отырмыз. Олай болса, екі өлшемді массивті орындағанда үштестірілген цикл ұйымдастырылып тұр. Үштестірілген циклда ішкі цикл аяқталғаннан кейін барып, сыртқы циклдың параметрінің мәні ауысып отырады да, сыртқы циклдың параметрінің ең соңғы мәнінде, яғни ең соңғы жолды қарастырғаннан кейін мына үштестірілген циклдың жұмысы тоқтайды. Сол уақытта біздегі K айнымалысында жұп элементтерінің саны қаралады. Енді екі өлшемді массивті матрица түрінде экранға шығарып қарау маңызды.
яғни енгізген массивіңіздің форматын математикалық модель түрінде көрсек, оны түсіну жеңіл. Сондықтан, міне көріп отырғандарыңыздай, сыртқы циклдың денесі екі әрекеттен тұрады. Ішкі циклдан және жаңа жолға көшіру, курсорды жаңа жолға көшіруге шығару объектісінен тұр. Ішкі циклде көріп отырғанымыздай, ішкі циклдың денесінде шығару операторы орналасқан. Д, И, Ж-дің мәнін шығарып отырмыз. И-дің мәні сыртқы цикл, Ж-дің мәні ішкі циклдың параметрімен өзгертіледі. Яғни ішкі цикл толық орындалып шыққанда, элементтердің арасында шығарылған Д, И, Ж элементінің мәндері үшін мына жерде арасына пробел тасталғанын көріп отырсыздар. Егер мына пробел болмайтын болса, біздің Д, И, Ж элементтері экранда қатар орналасады да, біз үшін цифрлардың тізбегі болып қабылданады. Ал арасына пробел тасталса, онда математикадағы матрицаның бейнеленгендей арасында осы орындар қалдырылып, бір жолға бірінші жолдың элементтері шығарылады. Жидің мәні толығымен орындалып болғаннан, цикл, ішкі циклдың аяқталғаннан кейін басқару билігі коудқа беріледі де, курсор жаңа жолға көшіріледі. Содан кейін барып, мына фигуралық ақшаны көріп тұрсыздар, құрама оператор немесе циклдың денесі аяқталып, басқару билігі идің мәнін арттыруға келеді де, идің мәні бірге арттырылып, келесі жолдың элементін шығаруға көшеді. Осы элемент массив толығымен экранға шығарылған кезде аяқталады. Сол секілді келесі массивті есепті қарастырайық. Мына жерде define-да n 8-ге тең. Яғни бір ғана параметрдің алынғанын көріп тұрсыздар. Бұл неде квадрат матрицаның немесе өлшемдері бірдей массивтің, n-да n массивтің сипатталғанынан аңғарасыздар. Мұнда көріп отырғанымыздай массивтің элементін клавиатурадан енгізуге немесе рекуренттік формулалардың көмегімен анықтап жазуға да болады. Мысалыға, міне көріп отырғанымыздай, и нөлге тең, кіші n-нен жи нөлге тең, мына жерде i-жи элементін біз i-жи элементін индексті рекуренттік формуламен шығарып тұрмыз. Мына жерден байқап отқандарыңыздай, егер жи нөлге болғанда болса, нөлге бөлінетте бөлу болады да, бұл анықталмағандыққа келеді. Ал жи плюс бір қылып өзгертіп қарайтын болсақ, онда қараңыздар, и тең нөл, жи тең бір, и нөлден нөлінші элементі бір бөлінген бірге, яғни бірге тең болады. Енді жидің мәні арттырылып, мынау циклдың денесінде бір ғана әрекет орындалғандықтан, мына ай нөлден нөлді анықтағаннан кейін басқару билігі жиға беріледі. Жи плюс плюс дегеніміз жидің мәні нөл еді, енді бірге тең, бір кіші n-нан 8-ден. Олай болатын болса, а нөлді бірінші элементі тең, бір бөлінген енді уже 2-ге, уже 2-ден бірге тең. А нөлді бірінші. Содан кейін басқару белгі қайтамында беріп, енді жиымыз 2 болады. А нөлді екінші элемент енді бір бөлінген 3-ке тең. Содан кейін сөйтіп жидің мәні 8 болды, 7 болды десек, енді 8 болады. 8 болады. 8 кіші ма 8-ден? Жоқ. Олай болса, басқару белгі тоқтайды. Яғни, 0-ші жолдың 0-да 0, 0-да 1, 0-да 7-ші элементтері анықталғанын көресіздер. Ішкі цикл аяқталғаннан кейін басқару белгі сыртқы циклға беріледі. Енді барып идің мәні бірге артады. Яғни, и 0 болған, енді бірге тең. Иге бірге тең болған жағдайында ішкі цикл жидің мәні қайтадан 0-ден 8-ге дейін өзгерген жағдайында 1-да 0-ші бірді бірінші, бірді екінші, яғни екінші жолдың әрбір элементін мына формуланың көмегімен анықталады. Көрейік, еңіз бір болғанда екі бөлінген бірге, екі бөлінген екіге, екі бөлінген үшке тағы сол секілді формуланың өзгеретінін білеміз. Яғни а
массивінің екінші жолы енгізіледі. Сөйтіп, барлық 8 жолы енгізілген кезде, мынандай НДН массивтің 64 элементі бар, ал индекстелуі жолында бағанды 0-ден 8-ге дейін аңғарамыз. Келесі жолда, осы массивтің, мына жермен боялып қойған көріп тұрсыздар, осы массивтің жида жи, мына жерде іштестірілген цикл ашылмаған байқап отырсыздар. Бұл егер массивтің диагональдық элементін қарастырса, онда массивтің диагональдық элементінің индексі 0-да 0, 1-да 1, 2-да 2, 7-да 7 болатын білеміз. Сонда, мына жерде 2 бірдей параметрді бір циклды индустриялық қарастырған кезде массивтің барлық элементтерін жүріп өтпей, тек қана диагональдық элементтері кіші болса 0-ден, соларды 0-мен ауыстырып тұрмыз. Яғни көрсетіліп отырған есеп, берілген массивтің диагональдық элементтері теріс болса, сол элементтерін 0-ге ауыстыру есебін атқарады. Ал мынау соңғы циклымыз, іштестірілген циклымыз массивтің элементтерін матрица түрінде экранға шығаруды жүзеге асырады. Мінекей, екі өлшемді массивке қайта көңіл бөлдік. Білімдеріңізді мына әдебиеттерден толықтырып, әрі қарай өздеріңіз еңбектеніп түсініп алады деп есептейміз. Тыңдағандарыңызға рахмет.